Францияның Альпы тауында қар көшкіні жүріп, 5 француз сарбазы қаза тапқан. Екеуін үсік шалып, төртеуі әртүрлі деңгейде жарақат алған. 50-ге жуық жауынгер тауда әскери жаттығулар өткізген. 2200 метр биіктікте жаттығып жатқан сәтте қар көшіпті. 11 сарбаз құтқарылған мен қалғаны әлі іздестіріліп жатыр. Операцияға 3 тікұшақ пен ешіл иттер тартылған. Ал сарбаздардың жаттығуы абайсызда адам өлтірді деген айыппен тергеуге алынды.